Шымкент қаласының әл-Фараби алаңында денсаулық фестивалі өтті. Оған мектеп оқушылар мен студенттерінен бастап, қарттарға дейін қала тұрғындары белсене атсалысты. Онда жаяу жүргіншілердің марафоны да ұйымдастырылды. Аталмыш шара аясында шымкенттіктер медицина қызметкерлерінен тегін кеңестер алып, тексерулерден өтті. Бірі ағзадағы қант мөлшерін анықтауға қан тапсырса, енді бірі өзге сараптамалардан өтіп, денсаулығын тексеруге мүмкіндік алды. Қала бойынша денсаулық күн өтеді деген естіп, алаңға келгендердің бірі Әлімхан Демешев. Соңғы жылдары көтеріңкі қан қысымынан дәрігерлерге көп қаралатынын айтқан азамат іс шараға келіп, маманның кеңесіне жүгінді. Белсенді өмір жүз жастық құмыратты ұрамен өткен денсаулық акциясына қала халқы көп жиналды. Соңғы 15 жылда тұрақты өтіп келе жатқан дәстүрлі жиында жастар көшелерді жаяу жүріп өтті. Айтуларынша, жаяу жүру өмірді ұзартады. Ал мамандар жағы денсаулық фестивалінің өзі қозғалысқа бағытталған шара деп түсіндіреді. Сол халық деген көп өзіне денсаулығына өзі қарау керек. Негізі көп аурулар деген емдегенше негізі профилактика жасау керек. Соға арналған фестиваль здоровья. Дәл осы күні рентген автокөлігі, терапевт, офтальмолог, балалар дәрігер мен гинеколог мамандар тұрғындарды тегін қарады. Медициналық түрлі құрылғылар да сатылымға қойылды. Денсаулық фестивалі қалалықтар үшін шындығында да тән тербетер демалысқа айналды. Лимар Салих, Ерлан Қуандықов, Иржан Сидезімов, Информбюро, Шымкент.